Баршаңызға қайырлы күн. Сіздерге өте керемет болып шығатын пышный, дәмді, ортасына шоколад салынып пісіретін кекстің рецептімен бөлісемін. Кекске қажетті заттарды көрсетіп қойдым. Үйдегі бар заттармен жасалынатын, жасалу жолы өте оңай. Кексті менімен бірге жасаңыздар. Жұмыртқаға кішкене ғана тұз және де қантты қосып, шамамен 10 минуттай ағарып пышный болып көтерілгенше миксерлейміз. Енді үстіне сұйық май және сүтті қосып, тағы да 1 минуттай миксерлейміз. Ұнға қопсытқышты қосып, жақсылап араластырып аламыз. Жұмыртқалы массамызға ұнды 2 бөлікке бөліп қосамыз. Оның барлығын бірден салатын болсаңыздар, жұмыртқалы массамыз басылып, кекс дұрыс көтерілмей қалуы мүмкін. Және де ұнды міндетті түрде еліктен өткізу керек. Сол кезде ұн оттегімен байытылып, кекс пышный болып шығады. Дәл осындай консистенцияда шығуы керек. Ұнды көрсетілген мөлшерден артық немесе кем етпей, тура солай қосуларыңызға кеңес беремін. Егер аздау қосып қойған болсаңыздар, онда дұрыс көтерілмей, дұрыс піспейді. Егер де көбірек қосып қойсаңыздар, кекс тығыздау болып піседі. Қамырдың 3-тен 1 бөлігін бөлек ыдысқа құйып алып, үстіне какао салып, жақсылап араластырамыз. Қамырға какао қосқандықтан кішкене қоюланды. Сол себепті 2 ас қасық сүтті қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді 2 түрлі қамырды формаға құйып біріктіреміз. Пирогты піскеннен кейін кескен кезде әдемі болып тұру үшін осылай видеода көрсетілгендей шпажкамен айналдырып араластырып шығамыз. Енді үстіне өздеріңіздің жақсы көретін шоколадтарыңызды осылай салып шықсаңыздар болады. Бірақ бұл міндетті емес, бірақ осындай шоколадпен өте ерекше дәмді болып шығады. Өзіме ішінде жаңғағы, мейізі бар шоколадты қосқан ұнайды. 200 градуста 40 минуттай алдымен астыңғы бөлігін, кейін үстіңгі бөлігін пісіріп аламыз. Қараңыздар достар, қандай керемет болып шықты. Піскен-піспеген осылай ағаш шпажкамен тексеріп аламыз. Шпажка егер құрғақ болып шықса, кекстің дайын болғанын білдіреді. Қараңыздаршы, қандай пышный болып шықты. Дәмін енді айтып жеткізе алмаймын. Менің отбасыма өте қатты ұнады. Дәл осылай осы рецептпен жасап көруге кеңес беремін. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Каналыма тіркеліп алыңыздар. Өте дәмді, ерекше болып шығатын тағамдардың рецепттері бар. Рецепт сіздерге ұнаса, жақындарыңызбен бөлісіп кетіңіздер, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен болған Назым, баршаңызға ас болсын.